Гиннестің рекордтар кітабына енген кенштен жыл басынан 25 миллион тоннадан астам көмір алынды. Жыл соңына дейін өндіріс көлемі екесеге, яғни 43 миллион тоннаға дейін өседі деген болжам бар. Өзіміздегі қара отынды еліміз ғана емес, көрші Ресей мемлекеті де тұрақты тұтынады. Мамандар алып шақта да көмір қоры әлі 70 жылға жететінін айтып отыр. Богатыр көмір кенішінде техникаларды автоматтандыру жұмыстары қолға алынды. Бүгінде Германиямен келісімшарт жасалды. Бұл көмірді тасымалдаудағы шығынды азайтуға мүмкіндік береді. Өндірістің қуаттылығы 40 миллион тонна көмір алуға жетеді. Қатты отын арнайы техника арқылы жүк пойызына тиеледі. Сұраныс көбейген жағдайда жоғарыға ленталы жүйе арқылы жіберіледі. Ал негізгі жұмысты роторлы экскаваторлар атқарады. Айта өтейік, 30 жылдан бері шыңыраудан көмір шығаратын экскаватор биыл жаңаланды. Оған 3 миллиард теңге қаражат жұмсалды. Сондай-ақ көмір қазу процесі түгел автоматтандырылды. Нәтижесінде жұмыс жеңілдеп, өндірістік көрсеткіш ұлғайды. Роторлы экскаватор сағатына 4,5 мың тонна көмірді қазып, әрі оны сол уақыттың ішінде темір жол вагондарына тиеп үлгереді. Маған жүктелген басты міндет кеніштегі барлық электр жабдықтардың техникалық жағдайын апатсыз жұмыс істеуін қамтамасыз ету. Жұмысының енді ауырлығына, қиыншылығына қарамастан, енді өзіме ұнайды енді. Компания басшылығы еңбек адамдарын жақсы бағалайды. Уақытында еңбек ақысы төленіп тұрса да, әртүрлі сыйлықақылар қарастырылған бізде. Еңбегімізді Богатырь көмір басшылығының елеген енді өте қуантады. Өндірісте 6000-нан аса адам еңбек етеді. Сондай-ақ кешенде бос жұмыс орындары да бар. Көп жастар келіп жатыр. Жастарды сол адал еңбек етуге шақырамын. Мейрам келіп жатыр, міне кәсіби мейрам дейді. Шахтерлер күні сәтті пайдаланып тұрып, еліміздің бүкіл барлық шахтерларын, кеншілерін сол кәсіби мерекемен құттықтағым келіп тұр. Денсаулықтары мықты болсын, еңбектері жемісті болсын, өндірісіміз дами берсін.